бір-бірімізге жариялайық. Көктің баталарына молынан ие бол. Көктің баталарына молынан ие бол. Көктің баталарына молынан ие бол. Сүйіспеншілік, қуаныш, ол Құдайдан келетін сый. Амин. Сондықтан Құдай сені жарылқасын. Әрқашан, әр уақытта Құдаймен бірге жүр. Әрдайым, әрқашан Құдайдың тыныштығында, қуанышында өмір сүр. Амин. Ал бүгін біз үлкен бір тақырыпты қозғалатын боламыз. Әрине біз отбасы жайлы сөйлесіп жатырмыз. Қалай біз бақытты отбасы бола аламыз? Өйткені Құдай бізге шынымен бақытты өмір сыйлап жатыр. Сонда біз көріп жатырмыз, әр осы біздің өміріміздің саласында Құдай патша болғысы келеді. Оның мағынасы әр осы сала Құдайдың жетелеуіне мұқтаж. Біз қазір байқап жатырмыз, әрине біз ашқан осы салада Құдай келер жұмыс жасап, сол жер Құдайға бағынып, сол жерге Құдайдың рахымы келгенде біз шынымен бақытқа, қуанышқа ие болып жатқанымызды байқаймыз. Бірақ осындай бір анализ, одан да терең әрқашан біз жасауымыз керек. Әр біздің өміріміздің саласы Құдайға арналу керек. Амин. Сонда біз бүгін жыныстық қарым-қатынас сөйлейтін боламыз. Осы келек кітапта жазылғандықтан, осы өте маңызды сала, адамның саласы болғандықтан, Құдай осы салада да бізге батасын бергісі келеді. Осы салада да бізде порядок болуға. Құдай бізді жарылқағысы келеді. Білесіз бе, осы бүгін осы тақырыпты адамдар білмей, қаншама мыңдаған жандар бақытсыз өмір сүруде. Осы жыныстық күнә миллиондаған адамдарды өмір жойып жатыр. Мықты, керемет осындай отбасылар құлап жатыр. Әлем деген осы жыныстық күнәға бола әлем төңкеріліп жатыр. Сонда адамдар бір-бірін сүйіп, осы неке құрып, үлкен осы некеге күш салып, осылай өмір сүрсе де, бірақ күнәнің кесірінен осы некелер бұзылып жатыр, жойылып жатыр. Сонда осы тақырып тек отбасыдағы адамдарға емес, барлығымызға қажет. Өйткені нәпсі құмарлық адамның өміріне қаншама әсер ететінін біз барлығымыз білеміз, барлығымыз байқап жатырмыз. Осы мен ойлаймын, барлығымыз білеміз. Біздің өзімізде болмаса, біздің туысқандарымыздың, жолдастарымыздың осындай өмірде осындай жағдайлар болған. Қазір қай осы отбасын алмасаңыз, сол әулетті алғанда, сол жерде ажырасу, осындай нәрселер болғанын біз білеміз. Сондықтан осы тақырып өте маңызды. Сонда біз түсініп жатырмыз, Құдай отбасын жаратты. Бірақ осы шайтан отбасын жойып жатыр. Өйткені отбасы арқылы Құдай өзін көрсеткісі келеді әлемге. Ең керемет осылай Құдайға ұлылық әкелетін жол ол отбасы. Сондықтан біз қазір байқап жатырмыз, қаншама осы отбасыға осы әлемде шабуыл болып жатыр. Сонда қаншама адамдар осы жыныстық күнәға қарсы тұра алмай жатқанын біз көріп жатырмыз. Сонда
Бүгін осы Ефестерге жазылған хат 5 тарау 3 аяттан 14 аятқа дейін оқитын боламыз. Осы аятты қазір оқығанда біз терең осы әр сөзді ойланып, Паул қаншалықты бізге осы біздің өміріміз таза болуға, біздің өміріміз Құдайға ұлылық әкелетін өмір болуға, біз әрдайым нұрда жүруге осындай оның тілегін байқаңыз. Араларыңда неке адалдығын бұзу, әр қилы азғындық пен ашкөздіктің тіпті аттары да атталмасын. Құдайға бағышталған адамдарға бұлардың аулақ жүру лайық. Сендерге әдепсіздік жасау ақымақ, соңбен тұрпайы қалжың айту емес, шүкіршілік ету жарасымды. Мынаны біліп қойыңдар: неке адалдығын бұзатындар, ұятсыздар және өшкез адамдар, жалған тәңірлерге табынушылар. Мұндайлардың еш қайсысына да Мәсіхтің және Құдайдың патшалығында орын жоқ. Ешкімде сендерді өтірік сөздермен алдамасын. Себебі Құдайға мойынсұнбайтындарға осы күнәлар үшін осы қаһарлы соты төніп тұр. Сондықтан олардың іс-әрекеттеріне сыбайлас болмаңдар. Бұрын сендер түнек болыңдар, ал енді иемізбен байланысып нұрсыңдар. Ендеше нұрдың адамдары болып әрекет етіңдер. Ал нұрдағы өмірдің өнімі нағыз игілік, әділдік, шындық. Құдай еге не ұнайтын біліп алып, түнектегі адамдардың бекер істеріне араласпаңдар, қайта оларды әшкерлеңдер. Мұндайлардың жасырын істейтіндер айтудың өзі ұят. Ал түнекте нұр шашылса, ондағының бәрі анық көрінеді. Бар нәрсені әшкерлейтін нұр. Сондықтан да былай деп айтылады: оян, ей ұйқышыл, рухани өлімнен тіріл, Мәсіх саған төгеді нұр. Амин. Осы шынымен бір үлкен мәселе осы әлемде. Жыныстық күнә. Біз түсінуіміз керек. Ол бізге де қауіп. Сондықтан біз осыған назар аударуымыз керек. Сонда осы аяттың алдында Паул жаңа жаратылыс жайлы айтып тұр. Біз Иса Мәсіхті қабылдағанда біз жаңадан жаратыламыз. Сонда ол осын түсіндіреді. Сонда біз жаңадан туылғанда, келі рухтан, сонда қай күнә болмасын, сол күнәмен күресіміз керек. Сонда әр күнәнің кесірінен біздің өміріміз бақытты болмай, сол күнәға бола біз қиналамыз. Біз күнәні жеңе аламыз. Сонда біз күнәні жеңіп, біз Құдаймен байланыста тұрғанда біз бақытты боламыз. Осын Паул бізге айтып жатыр. Бірақ осы жыныстық күнә жайлы айтқанда Паул тоқтайды. Ол терең осында жазады. Сонда оның осылай қауіп қасиеттерінде осында көрсетеді. Сонда бізді сақ болуға ол шақырады. Сонда неліктен осы Паул осы жыныстық күнәға соншалықты назар аударады? Өйткені осы үлкен мәселе. Осы күнәға біз қарсы өзіміз жалғыз тұра алмаймыз. Паул осы ескерткенде ол бізге терең біз осы күнәнің күшін біз түсінсін деп айтқысы келеді. Осы себебі жыныстық қарым-қатынас тек некеде ғана рұқсат етілген. Некеде ғана ол бата. Ал
некеден тыс ол қарғыс әкелетін күнә. Және осы тақырып біз некеде боп жүрсек те, неке әлі құрмаған болсақ та, осы бізге өте маңызды. Отбасыда әртүрлі осындай қиыншылықтар болады, конфликт болады. Бірақ қай конфликт болмасын, оны диалог арқылы сөзбен шешуге болады, келісуге болады. Ашық осылай ашқанда сөйлесуге болады. Сонда осы мәселелер шешіледі. Әрине, әрқашан осы шешілуге біз ұмтылуымыз қажет. Соған күш саламыз, әрине. Бірақ осы ерлі-зайыптылардың арасында жыныстық күнә орын алса, сонда біз ағашты осы балтамен осы тамырды прям кескендей боламыз. Тамырына, осылай некенің тамырына біз балта салғандай боламыз. Сонда осы жағдайды жай ғана сөзбен осылай шешуге былай айтқанда мүмкін емес. Және осы тақырып өте қиынға түседі, әрине. Сонда Келіктап айтады, мынау тек қана физиялық жағынан зиян келтірмейді, одан да рухани жағынан да жарақат бізге әкеледі. Сондықтан адам осы жағдайды өте ауыр қабылдайды. Және осы жыныстық күнәдан қалпына келу өте қиын. Ол уақытты алады, және соған біз күш жұмсауымыз қажет. Және осы, әрине осыны Құдай қалайды бізді көтеруге, бізді қалпына келтіруге. Бірақ осы жыныстық қатынасты ол бөлек бізге осындай түсіндіру арқылы бізге көрсетеді. Осы қарғыс айтып жатырмын, осы шынымен ол қарғыс. Өйткені оның күнәнің әсері ол отбасыны жояды. Осы балалар болса, олар жарақат алады. Олар осыған еш қатысы жоқ, бірақ олар ең осындай шынымен жарақат алады. Осы ерлі-зайыптылар ажырасса, сонда балалар қатты жаралады. Көбісінде олардың ойында, осы кішкентай бала болса, ол осындай ойлап пайда болады. Маған бола, әке-шешем ажырасты. Сонда өмір бойы осындай өзін кінәлап өмір сүреді. Сонымен қатар үлкен осы ұят сезімге ие болады. Менің әке-шешем ажырасты. Осындай ол қатты осыған қиналады. Және әрине жалғыздық, қуана алмайды, қиналады. Көптеген балалар осы психика жағынан да осы арқылы қатты ауыра бастайды. Және әрине өмір бұзылады, және осы өсуге, дұрыс өсуге осы зиянын береді. Жалпы отбасыда ерлі-зайыптылардың арасында сүйіспеншілік болу қажет. Құдайдың қалауы осы. Арасында сүйіспеншілік. Сонда осы сүйіспеншілікте балалар өссе, осы Құдайдың қалауы. Сонда осы балалар әрине денесі сау, жүрегі сау, өзі тұлға боп өмір сүреді. Сонда ол оған еш осы шайтан, жындар шабуыл жасамайды. Өйткені олар әке-шешесінің сүйіспеншілігінің қорғауының астында өмір сүреді. Балаларды құртады. Және білесіз ба, осы некеге дейін адам пәктікті сақтамаса, сонда қалай?
осы адам Құдайға келгенде, ол қай осындай қиындық келгенде басқа адамнан гөрі ол тез құлайды. Сондай бір тәжірибе біз байқаймыз, иә. Осы бүкіл әлемде қазір осындай, как это, свободный это, иә, адамдар айтады, осы некеге дейін осы жыныстық қарым-қатынас болу қажет. Сен өзің қалай сексуал жағынан өзіңе мынау сай келе ма, сай келмей ма, осындай нәрселерді көп айтады қазір әлем. Сен өзің түсінуің қажет, осы адам, сен осы адаммен осы толық өмір сүресің ба? Бірақ әрине осы өтірік, осы шындық емес, осы біз түсінуіміз қажет. Осы күнә адамның өмірін өлтіреді, жояды. Осы қарғыс. Иә, сонда негізінде біздің мәдениетімізде пәктік, тазалық бұрын өте қатты құрметтеп, осыған біздің әке-шешеміз сақтап, осылай өскен еді. Бірақ қазір біз көріп жатырмыз, бүкіл әлем осындай жолмен жүр. Осыған мәселе деп қарамайды. Сонда қалай айтайын, олар үйленсе де ары, қай осындай мәселе келсе, сонда жалпы адамдар осы жыныстық күнәға салынады. Осындай да біз нәрсені байқаймыз. Сонда жыныстық күнә. Жыныстық қарым-қатынас тек некеде бата. Тек некеде рұқсат берілген Құдаймен. Құдай некені жаратты, бірақ некеден тыс болса, ол қарғыс. Біз осын түсінуіміз керек. Бірақ осы адамдар жыныстық күнә жасағанда, олар осы қарғыстың арасында бата іздейді. Мүмкін емес. Қарғыстың арасында бата іздеу. Бірақ олар өздері осындай оймен жүр, және осы қарғыстың арасында бата деп табам деп ойланады. Жаратушыға қарсы шығып, Құдай өзі тек неке үшін осы қарым-қатынасты жаратқан. Сонда біз бүгін осы қаншама осы жыныстық күнә терең адамның ойын құртатын біз байқауымыз керек. Осы әлемде осы күнәға бола қылмыстық іс көбейіп жатыр, зорлау деген. Иә, осы Американың статистиканы алғанда, неге біз Американың статистиканы аламыз? Өйткені Америкада осы статистика бар. Біздің аймағымызда осы статистика мүмкін емес деп ойлаймын. Бірақ бәрібір біз білеміз, бізде де осы адамды құртатын күнә жүріп жатыр. Бізде де осындай нәрселер болып жатыр. Ал Американың осы статистика алғанда 6 әйелдің арасында 1 әйел осы зорлыққа ұшыраған. Әрбір 10-шы бала зорлықты көрген. Сонда білесіз, бөтен адамдардың емес, тек бөтен адамдардың емес, осы жақын адамдардың да осында нәрсе байқалады. Сонда біз білеміз, осы зорлау болғанда адамның өмірі бітшіт болады. Адамға сенбейді де, осы ары үйленуге қиын, тұрмыста тұру өте қиын.
Сонда біз әрине осын ойлағанда, қаншама осы зиянын біз түсіне аламыз. Сонда қазір осы күнәға бола бүкіл әлем бір коммерцияға осын айналдырып жатыр. Өйткені қазір осындай нәрсе бар, секс по телефону. Осындай қаншама біз даже түсіне алмайтындай, бірақ қаншама адамдар осы күнәға бола ақша тауып жатыр. Сонда осыған тағы ақша салғандықтан әлем төңкеріліп жатыр. Мүмкін сіз бүгін ойлайсыз, осындай тақырыпта қауымда уағыздай ма? Әрине уағыздаймыз. Біз шындықты уағыздаймыз. Киелі кітапта жазылған, біз өмір жайлы көп сөйлесеміз. Бірақ осы нәрсе біздің өмірімізге өте байланысты. Сондықтан бүгін осы тақырыпта айтылып жатыр. Осы әлем қаншама жүзекшілерге толып жатыр. Осы да бір индустрияға айналып жатыр. Біз соңында байқауымыз керек. Шында әлем осы жыныстық күнәға толып жатыр. Білесіз ба, қазір көп мемлекетте ер адамдармен осындай жыныстық күнәға батуға, әйелдермен жыныстық қарым-қатынасқа батуға орын беріп жатыр, заң түрінде. Және осы күнәні олар заңмен қорғағанда неке деп атайды. Сонда осы күнәнің қасиеті, оған жол берсең, ол көбейеді. Ол адамға деген билік ала береді, одан да күшейе береді. Сонда адам осыдан қанағат іздейді, ләззат іздейді, бірақ керісінше қанағаттанбай, одан да тәуелді болып қалады. Сонда қаншама үлкен зияны біз түсінеміз, бірақ ең үлкен зиян ол Құдаймен байланыса тұра алмайды. 1 Коринтық 6 тарау 16-дан 19-ға дейін оқығанда, әлде жүрекшімен жақындасқан кісінің онымен бір тұтас болатын білмейсіңдер ме? Себебі Тауратта екеуі бір тұтас болады делінген ғой. Бір тұтас ол шынымен Құдай неке жайлы айтқан. Бір тұтас. Бірақ осында ал емізге қосылған кісі оның өзімен рухани бір тұтас болады. Азғындықтан аулақ болыңдар. Барлық күнә адам денесінен тыс қарады дейсіңдер. Бірақ адам азғындық арқылы өз денесінен күнә жасайды. Әлде денелерінің киелі рух мекендейтін киелі үй екен білмейсіңдер ме? Сендер Құдайдан қабылдаған киелі рух бойларынан орын алды. Енді өз меншіктерің емессіңдер. Амин. Сонда осылай, әрине кез келген күнә адамның Құдаймен арасындағы қарым-қатынасты бұзады. Сонда осы жыныстық қарым-қатынасты осындай бір ерекше Паул айтып жатыр. Сонда ол тек қана біздің тәнімізге емес, ол біздің жанымызға әсер етеді. Ол біздің тәнімізді жарақаттайды, және біздің жанымызды да жарақаттайды. Екі адам жыныстық қарым-қатынас арқылы бір тұтас болады айтылған. Олардың арасында байланыс. Некеде болса, осы байланыс болса, сонда олар Құдайға жақындайды. Ал некеден тыс болса, Құдаймен мүлдем олар байланыста тұра алмайды. Осында жазылған 16 айда. Әлде жүзекшімен жақындасқан кісімен онымен бір тұтас болатын білмейсіңдер ме? Себебі Тауратта екеуі бір тұтас болады делінген. Сонда осы жыныстық байланыс арқылы осында екеуі бір тұтас болады. Тек тәндік емес.
осында рухани жағынан да байланысты біз байқаймыз. Білесіз бе, адамның жаны осы мәңгі. Сонда осы екі мәңгі жан байланысады. Сонда адам бір-біріне, мен осын әрине толық түсінбеймін, бірақ та олар жандық осындай байланыс пайда болады. Дұрыс па? Душевная связь. Сонда осындай байланысқа түседі. Мәңгіге. Бір-біріне әсер ете береді. Олар содан кейін осылай бір-бірін көрмесе де, бірақ осындай әсер бола береді. Сонда біз осы байқаймыз. Бүгін көп деген адамдар осы психология жағынан осы арқылы ауырады. Өйткені олардың өмірінде бір емес, осылай бірнеше осындай жыныстық байланыс болғанда. Бірақ осы сөз, қымбатты қауым, бізге арналған, сенушілерге арналған. Сенбеушілерге емес, сенушілерге. Өйткені біз білеміз, кітап сөз бізге айтқанда, оның мағынасы сенушілердің арасында осындай нәрсе болу мүмкін. Сонда бізге айтып жатыр, сақ болыңыздар. Сонда осында адам қарым-қатынаста болып, содан кейін осы қарым-қатынас тоқталса да, ары байланыс сақтала береді. Сонда адамның бақытты болуына осы кедергі бола береді. Сонда адам толық өзі бостандықты алмай, осылай жүру мүмкін. Бірақ екіншісі, Құдаймен толық қарым-қатынасқа да келе алмай, оның қарым-қатынасы осы жыныстық күнә арқылы бұзылады. Және білесіз бе, әрине әр күнәнің әсерінің жойылу күшінің жолы ол тәубе, ол Құдайдың алдында мойындау. Біз білеміз. Бірақ осы жыныстық күнә, білесіз бе, оның осы толық қалпына келуі ұзаққа созылады. Әрине біз тәубе етеміз, бірақ ары осылай қалпына келуге көп уақыт алады. Сондықтан Паул бізге ескертеді. Біз бүгін бақыттымыз, Құдаймен қарым-қатынаста жүрміз. Құдайдан сүйіспеншілік, тыныштық, қуаныш осылай сезіп өмір сүріп жүрміз. Құдайдың патшалығы осы. Сондықтан осын жай бекер қалай жоймаңыз. Жай ғана осылай осы күнәға жеңіл қарап, осы бізге берген баталарды жоймаңыз. Шынымен осы Құдаймен, оның қуанышында, сүйіспеншілігінде, тыныштықта өмір сүріңіз. Амин. Адам осы күнәға түскенде ол өзін жояды. Өзін іштей жояды. Сонда оның ішінде ұят сезімі, әлсіздік, қорқыныш, менің ешқашан жолым болмайды деген осындай сезімдер көтеріледі. Сонда білесіз бе, осы сезімдер оның әр өмірдің саласына таралады. Сонда болашаққа деген үміт, қуаныш, осындай жоспарлауға да, үмітпен өмір сүруге осы қиынға түседі. Сондықтан ұзақ уақыт осы қалпына келуге осындай Паул осыны ескертеді. Сонда осы соншама қауіпті. Бірақ сонда неге осындай қауіпті болса да, неге адамдар осы күнәға батады? Өйткені біз әлі де осы қоғамның жолдарымен өмір сүріп жатырмыз. Қоғамның көзқараспен өмір сүріп жатырмыз. Оларды әлі де естіп жатырмыз. Олардың айтқанын бізге осылай өзімізге жол жасап өмір сүріп жатырмыз деген сөз. Сонда осы әлем болса, ол мәселе емес.
Біз бүкіл рекламаларда осы жалаңаш әйелдерді көріп жатырмыз. Қазір көптеген осыға жыныстық қарым-қатынасқа теледидар, әндер, бағдарламалар. Мен ең жақсы бұрын осы көретін КВН. Я осы жақсы көрдім. Бірақ қазір қарасам, олардың барлық осындай шутка. Барлығы осыған. Сонда осы 6-шы аятта бүгінгі өзінде де ешкім де сендерді өтірік сөздермен алдамасын. Себебі Құдайға мойынсұнбайтындарға осы күнәлар үшін оның қаһарлы соты төніп тұр. Сонда алданбаңыз, қымбатты қауым. Осы әлемнің сөздеріне алданбаңыз. Өте берік ұстаңыз. Қазір қаншама осы СМИ болса, осы жыныстық қарым-қатынасты әрине күледі, осы қалжың, насихаттайды, соны бір жақсы жағдайдан көрсетеді, бірақ ақырын біздің ой санамызға сол кіреді. Сонда қазір әлем осы нормально деп көрсетеді. Қазір теледидарда осы фильмдерде қаншама осы мен қазір айтқандар ер адамдармен отбасы жасайды. Осындай фильмдер қазір қаншама шығып жатыр. Әйелдермен осындай қазір айтып жатыр. Қазір әр фильмде осы нәрсе. Мен жақында осындай бір фильм бар, Жақсы доктор. Осындай фильмді қарай бастадым. Сол жерде керемет доктор, керемет, ол шынымен талант. Осылай адамдарға, осылай қаншама адамның жанын құтқарған. Бірақ бір кезде оған бір пациент келеді. Сонда осы Америкада болса, олар төлеу керек. Сонда оған төлейтін келеді. Ол менің жолдасым. Бір ер адам келеді. Ер адам үшін ол төлейді. Осындай нәрселерді көрсеткенде прямо құсқым келеді. Осындай кішкентай нәрселер арқылы, осылай сен фильмді қарайсың, бірақ олардың арасында осындай нәрсе. И ол ақырын біздің ойымызға осылай кіреді, және осы нормальный деп бір уақытта осылай біз қараймыз. Сонда біз түсінуіміз керек, осының артында кім тұр? Шайтан тұр. Әрине. Сонда адамдардың өмірі, адамдардың қазір салты, кейбір осылай қазір даже ғалымдар да осындай нәрселерді айтып жатыр. Сонда осы әйелдердің осындай күндері бар. Бір күні ол тоқтайды. Сонда осы кездерде әйелдер қиналады жалпы. Бірақ дәрігерлер қазір не айтады? Саған жыныстық қарым-қатынас керек. Сен қазір некеде емессің. Осындай нәрселерді естіңіз ба? Әрине. Қазір бүкіл әлем осындай нәрсені айтып жатыр. Өтірікті осылай айтып жатқанда біз соған құлақ салып, бірақ осының артында шайтан тұр. Сонда қаншама осыған ол күш салып атқан біз байқаймыз. Өйткені бүкіл әлем қазір осыған төңкеріліп жатыр. Сонда білесіз ба, осы адамдар бір-бірін жақсы көреді. Содан кейін үйленуге шешім қабылдайды. Содан кейін үйленгенде олар жыныстық қарым-қатынасқа ие болады. Осындай мысалды алғанда, біз көреміз, алда сүйіспеншілік, сонда осы сүйіспеншілікте осы қарым-қатынас пайда болады. Бірінші ол сүйіспеншілік. Ал басқаша біріншіден осы жыныстық қарым-қатынас, содан кейін үйлену. Сонда осы сүйіспеншілік осы жерде жоқ деген сөз. Сондықтан сүйіспеншілік жоқ жерде өмірде жоқ. Түсінесіз, Құдай осылай бізге, біз сүйіспеншілікте өмір сүрсін деген, осылай пәктікті
сақтап, некеге дейін дұрыс. Сонда осы біздің некеміз оның сүйіспеншілігінде өтсін деген қалауын біз байқаймыз. Сонда бірақ осы әлем айтып жатыр, бір-бірімізді сүйсек, сонда бізге барлығы рұқсат. Сонда некеге дейін осындай қатынасқа олар түседі. Бірақ шын мәнінде бұл шынайы сүйіспеншілік махаббат емес. Білесіз ба, адам бір-бірін жақсы көргенде, осы жақсы көру деген влюбленность, да, орысша. Осындай жақсы сезімдер пайда болады. Бірақ ол тек бастамасы. Осы сезімдер тек некеде шынайы сүйіспеншілікке толады. Шынымен шынайы деген сүйіспеншілікті олар некеде ғана толық сезіп өмір сүре бастайды. Сонда осы сүйіспеншілік дегенде, осы қазақша махаббат, сүйіспеншілік, ол ары күшейеді, және некеде ол өсу керек. Ол одан да нығаю керек. Аминь. Сонда тек некеде ғана адам бір-бірін шынымен осы сол қалпында оны қабылдай бастайды. Бір-бірін кешеді, бір-бірін қалай шартсыз сүюге тырысады, кешіруге тырысады әрине. Сонда бір-бірін үшін құрбан болуға үйренеді, келесуге де осылай тәжірибе алады. Осы шынайы сүйіспеншілік. Осы сүйіспеншілік арқылы ғана мүмкін жағдай. Сонда некеде ғана осы біз алған сезімдер, олар шынайы сүйіспеншілікке айналады. Біз бір-бірімізді сүюді үйренеміз. Паул сүйіспеншілік жайлы осылай айтады. 1 Коринтық 13 тарау 4-7-ге дейін. Сүйіспеншілік шыдамды да қайырымды. Еш қызғанбайды, мақтанбайды, пандабайды, әдепсіз, өзімшіл, ашушанда болмайды. Ол көрген жәбірін есінде сақтамайды. Әділетсіздікті еш құптамайды. Қайта ол ақиқатқа сүйенеді. Дейін қорған болып, ұдайы сенеді. Үмітін еш үзбей, бәріне шыдайды. Сонда осы неке екі адамның бір-біріне деген ғашық осылай сезімін сүйіспеншілікке, шынайы сүйіспеншілікке айналдырады. Сонда некеде бір-біріне төзімді болуға үйренеді, бір-бірін жоғары қойға, қалай пікірін жоғары қойға үйренеді, бір-біріне сенуге үйренеді. Сонда біз сенуші болып кейбірде де алданамыз. Біз сенбейтін адамдардың пікірін алып, олардың бұрынғы біздің жолдарымен біз өмір сүре бастаймыз. Біз үйлендік, болды. Біз сүйіспеншілікке жеттік, болды. Бірақ неке ол сүйіспеншілік өсетін мектеп. Сол жерде шынымен біздің сүйіспеншілігіміз өсуге мүмкіндігі бар. Сонда осындай жағымды, жақсы, осындай бір-біріне сезімдер шынайы сүйіспеншілікке айналатын мектеп. Осы неке. Сонда Паул осында біз ой санамызды жаңартуға шақырады. Сонда ескі бұрын осылай жүрген жолдарды тастап,
Құдаймен жаңа бізге берілген өмір сүр деп бізді шақырады. Сонда сенбейтін адамның ойлайтын жолдарынан бас тарт деп айтып жатыр. Сонда некеде жыныстық қарым-қатынас ол бата, Құдайдың батасы, Құдай рұқсат берілген, бірақ тыс болса некеден, сонда бұл өз-өзін құрту. Ол өлім, ол қарғыс. Ол шайтанның артынан еру. Сонда сонда біз кейбір даже түсінбейміз. Осы фильмдерді қарап, осы қазір СМИ әртүрлі нәрселерді айтып жатыр. Біз байқамай сол жолдарды қабылдап, осы әлемнің көзқарасын алып, солай ойлана және өмір сүре бастаймыз. Осы сенушіге тағы да ескерткім келеді. Осы бізге айтылып жатқан сөз. Осы бүгінді 5-ші тарауда 5-ші аятта былай жазылып тұр. Мынаны біліп қойыңдар. Неке адалдығын бұзатындар, ұятсыздар және ашкөз адамдар, жалған тәңірлерге табынушылар, мұндайлардың ешқайсына да Мәсіхтің және Құдайдың патшалығына орын жоқ. Сонда осы күнә жасаса бірден тозаққа кетеді деп осы сөз білдірмейді. Сонда тек некеде ғана рұқсат етілген қарым-қатынас. Ал некеден тыс ол Құдайдан алыстатылады. Сонда басқаша айтқанда, тек Құдайды таңда деген сөз. Тек Құдайды таңда. Басқа осы пұттардан бас тарт. Басқа жол ол өлім әкеледі. Тек Құдайда ғана өмір бар. Амин. Сонда жыныстық күнә соншама қауіпті. Ол осы әлемде қаншама мыңдаған, миллиондаған некелерді бұзып жатыр. Сонда ол біздің де, сенушілердің де некесін бұзғысы келеді. Сонда бүгінгі өзіндіден біз осындай 3 құралды көреміз. Біз осы күнәға қарсы тұруға. Біріншіден, ойлар мен сөздерді таза ұстау. Тағы да. Бірінші, ойлар мен сөздерді таза ұстау. 4-ші аят. Сендерге әдепсіздік жасау, ақымақ сөзбен тұрпайы қалжың айту емес, күршілік ету жарасымды. Сонда, осы барлығы ойдан басталады. Біз білеміз, күнәда, жақсы істерде ойдан басталады. Сонда осы ойымызға назар салуымыз керек. Өйткені ой ол көрінбейді, ал содан кейін шығатын сөз ол көрінеді. Сонда сөзге қараңыз, қандай сөз шығып жатыр. Сонда сөз ол біздегі ішкі дүниеміздің осындай маркер, көрсететін, көрсеткіш. Сонда ойлар ол күнә емес, ол келе береді. Бірақ осы біздің бойымызда оны қалдыра беру, ол біздің жауапкершілік. Қалдыра берсеңіз, ол күнәға айналады. Сонда сіз қазір қиналып жүрсеңіз, осы ойлар келе береді. Содан осылай құтыла алмай жүрсеңіз, осы келіктап айтады. Құтылатын жол Құдайға алғыс айту. Құдайға алғыс айта бастаңыз. Құдай әке, мен сондай күнәһармын. Сонда мені құтқарғаныңа рахмет. Мені құтқарғаныңа рахмет. Сен мен өмір қандай керемет. Алғыс айта бастаңыз. Сонда сіз осы арқылы бір үлкен тәжірибе аласыз. Осы арқылы ой санаңыздағы
ойлар өзгергенін байқайсыз. Алғыз айта бастаңыз. Тағы да сіз байқаңыз, жүрегіңіз осы Құдайға қарай бұрылғанын байқайсыз. Осындай тәжірибе арқылы сіз осыны көресіз. Жеңімпаз болыңыз. Осы ойлар, сөздерге шынымен сергек болыңыз. Байқаңыз, қандай ой келіп жатыр, қандай сөз шығып жатыр. Ойлар өте маңызды. Сондықтан оларды таза ұстау өте қажет. Әрине біз барлығымыз білеміз, сөздердің күші өте үлкен. Сонда олар бірақ сөздің осындай қабілеті бар. Олар сөз біздің ойларымызды басқаруға көмектеседі. Біз қандай сөзді айтсақ, санамыз солай осыған да өзгереді. Осы бізде осы аптада киелілік семинар өтіп атты. Оның алдында да жастарға, мұны жас өспірімге осы Құдайға рахмет, біздің қауымда осындай нәрсе бар. Өйткені біз айтамыз, киелілік қаншама маңызды. Құдайдың батасы деген. Біз түсіндіреміз. Бірақ осыны бітіргенде біздің жас өспірім, біздің жастар, олар Құдаймен өсиет жасайды. Құдайдың алдында ауызбен олар жариялайды. Құдай, мен сенімен өсиет жасаймын. Мен сенің алдында мен дұрыс таза өмір сүретін боламын. Мен некеге дейін осындай жыныстық қатынасқа жақындамаймын. Осылай ауызбен олар жариялайды. Және осы жолмен олар жүруге тырысады. Барлығымыз осындай келісім жасауымыз қажет. Барлығымыз осындай сөзді жариялауымыз керек. Құдай, мен сенмен дұрыс, таза өмір сүретін боламын. Ал сіз некеге дейін әлі неке құрмасаңыз, сонда бірдей осы қазір бізде киелі семинарда осы өсиет Құдаймен жасаңыз. Құдай, мен некеге дейін өзімді таза ұстайтын боламын. Өйткені біздің сөздің күші өте үлкен. Сонда кім қазір осы некеге дейін дайындылықта жүрген адам болса да, осы жайлы да терең ойлануға мен шақырам. Бір-бірімен отырып, біз пәктікті, тазалықты некеге дейін сақтаймыз деген осындай келісім болу қажет. Амин. Сонда мен әрқашан айтам, осы адамдар келгенде, біз қалай? Біз бірге дружба, как? Достық, да? Бірақ осы достық дегенде ол аздап біз осылай сөз алдық, бірге жүреміз, содан кейін үйленеміз. Осылай келгенде мен оларға 1 жыл берем. Содан кейін оларға әрине ескертем, осы жыныстық күнә жайлы, және мен әрқашан ескертем, түнде жүрмеңдер. Түнде жүрмеңдер. Келесі кітапта жазылып тұр, нұрда жүріңіз. Әрқашан күн уақытында жүріңіз. Олардың ойларын, олардың осындай шынымен өз-өзіңді сақтауға, сергек болуға мен шақырам. Сонда Құдаймен өсиет жасауға, Құдай, мен некеге дейін пәктікті сақтайтын болам. Құдай, мені сақташы. Құдай, мені жетелеші. Құдай әрқашан бізді қорғағысы келеді. Сондықтан біз осылай дұға етуіміз қажет. Келесі кітапта жазылып тұр, осы 10-шы тарауда сияқты 1-ші Коринтық. Сен қазір осылай тұрсаң, одан да берік тұр. Байқа, құлама деп. Сондықтан біз әрқашан осылай пәктікті сақтауға
тырысуымыз қажет. Иә, білесіз ба, осы кім некеде? Құдай осы сыйды тек некеге дейін, некеге рұқсат береді және осын баталайды. Сонда осы қарым-қатынас ол киелі қатынас. Киелі. Сонда осы сый ретінде біз қабылдауымыз керек. Осында осы Еврей кітабында 13-ші тарауда 4-ші аятта некеге барлығында құрметпен қарап, жар төсегін былғанбаңдар. Азғындар және неке адалдығын бұзғандар Құдайдың сотына түспек. Сонда осы некеде болсаңыз, осы қарым-қатынасты бағалаңыз. Бата ретінде қабылдаңыз. Бұл Құдайдың сыйы. Осында еш нәрсемен ластамаңыз. Порнография, осындай түрлі осы әлемнің жолдарымен ластамаңыз. Жақындықты осылай таза ұстауға және құрметпен қабылдауға бата ретінде қабылдаңыз. Иә, сіздің осы сала шынымен қасиетті, таза болуға сақтаңыздар. Екіншісі, сізді ластайтын барлық нәрседен тазалану. Осы бүгінгі өзінді 7-ші аяттан 10-ші аятқа дейін оқитын болайық. Сондықтан олардың іс әрекеттеріне сыбайлас болмаңдар. Бұрын сендер түнек болдыңдар, ал енді иемізбен байланысып нұрсыңдар. Ендеше нұрдың адамдары болып әрекет етіңдер. Ал нұрдағы өмірдің өнімі нағыз игілік, әділдік, шындық, Құдай еге не ұнайтын біліп алыңдар. Амин. Сонда осында не жайлы айтылып жатыр? Сонда жалпы мысал, сіздің осы әлемде осы ер адамдар жиналғанда, олар осы жыныстық қарым-қатынас осылай кір деп санайды. Сонда бүкіл осы пікір адамдарға таратылған. Және осындай күнә жасағанда, олар сонымен мақтанады. Егер сіздің досыңыз осындай болса, сіз осындай нәрсені естіп жүрсеңіз, сонда осы досыңызға міндетті түрде ізгі хабар айтуыңыз қажет. Құдай саған айтып жатыр, күнәға бола сен тозаққа барасың. Егер осы ол қабылдаса, сонда жақсы, сен бауырыңды құтқардың. Ал ол осыдан бас тартса, сонда сен осы қарым-қатынастан бас тартуың керек. Иә. Нұрдың адамдары болып әрекет етіңдер. Нұрдың адамдары болып әрекет етіңдер. Білесіз ба, осындай адаммен мен ойлаймын, қарым-қатынасты шектеу керек. Қазір осы компьютерда жұмыс істегенде осындай әйнектер шыға береді. Осындай жарнамамен, әртүрлі осындай нәрселермен. Сонда осындай нәрселер шыға береді. Әрине біз түсінеміз. Бірақ сонда сіз өз-өзіңізді қорғауыңыз керек. Осындай компьютермен жұмыс істегенде адамдардың арасында жұмыс істеу керек. Адамдар осыны көруге. Сіз осындай нәрсе шыққанда өзіңіз жеке отырмай, содан кіріп кетпеуге адамдардың алдында ашық отыруыңыз қажет. Сонда үйіңізде компьютерді осындай залға қойыңыз.
адам көретіндей сол жерде бір-біріңізді сақтауға осындай әрекет жасаңыз. Осындай жай осы қалай айтам, жеке бөлмеге емес. Сонда бір-біріңізден осындай азғыру келсе, дұға сұраңыз. Сондан білесіз ба, күнә ол өмірді жояды. Бүкіл осы. Осында айтылып жатыр, нұрда өмір сүріңіз, жарықта уақытты өткізіңіз, жарықта. Мен естідім, осы біздің қауымда болған нәрсе, бәрі кетеді, бірақ осы жастар свет өшіріп отырады екен. Осылай болмасын. Осылай бақылап, шынымен әрқашан нұрда отырыңыз. Прям осылай қараңғы, ол мен білмеймін, бірақ осы қараңғы, осы менімше күнәға итереді. Жалғыз осылай қалмаңыздар. Сонда осында жаздыр. Нағыз игілік, әділдік, шындық, осы нұрдағы өмір осы. Шынымен қуаныш әкелетін өмір осы. Бостандық әкелетін өмір осы. Сонда не Құдайға ұнамайтын біліп алыңыз, и содан бас тартыңыз. Сіз байқамай осыған бола өлесіз. Осы мен білем, осы орыс баптист қауымда осындай тәлім жүреді. Сен Құдайға ұнамды өмір сүрмей жатсаң, сонда Құдай сенің өміріңді қысқартады. Өйткені сен осы әлемде оған ұлылық әкелетін тұлға болу қажет. И мен осыған келесем. Осы әлемде Құдай бізге берген осы тапсырма бар, оған ұлылық әкелуге. Біздің өміріміз арқылы адамдар Құдайдың нұрын көруге. Сондықтан Құдай барлықтарымыз жарылқасын. Әрдайым осы ластайтын нәрселерден сақ болайық. Үшінші нәрсе, жыныстық күнәға қарсы тұру үшін ішіңіздегі арам нәрсені жасырмай ашыңыз. Осында 11-14 аятта түнектегі адамдардың бекер істеріне араласпаңдар, қайта оларды әшкерлеңдер. Мұндайлардың жасырын істемейлерін айтудың өзі ұят, ал түнекте нұр шашылса, ондағының бәрі анық көрінеді. Бар нәрсені әшкерлейтін нұр. Сондықтан да былай деп айтылады: оян, ей ұйқышыл, рухани өлімнен тіріл, Мәсіх саған төгеді нұрын. Амин. Сонда осы күнәні адам жасырғанда, осы күнә бізге билік жүргізе бастайды. Сонда адам күнә жасаса, оның реакциясы ол осы күнәні жасырып өмір сүре бастайды. Бірақ Құдай бізді айтып жатыр, нұрға, осы аш, нұрға шық. Адам осын жасыра бастаса, сонда осы күнә өсе береді. Және адамға үстемдік ол билігін жүргізе береді. Сонда қалай осымен күресуге болады? Осында айтылады: күнәні жарыққа шығар. Сонда біріншіден Құдайдың алдына мойында, тәубе ет. Ал екінші, адамның алдында тәубе ет. Осы күнәні адамның алдында аш. Нұр шашылса, ондағының бәрі анық көрінеді. Сонда адам осы ашық айтса, сонда осы күнәнің әсері жоғалады. Осы күнәнің бізге деген әсері жойылады. Сонда сен байқайсың, сенде осы күнәға қарсы тұратын күш пайда болады.
Құдай барлығымызды жарылқасын. Бір рет осылай Абайға бізді осы бағушыларды бір күн шақырып алды. Сол кезде ол бізге айтты, осы Америкада бір өте атақты бағушы жыныстық күнәға бола құлады. Сонда Абайға айтты, осындай сақ болыңыздар. Әрқашан сақ болыңыздар. Сонда осындай сезімдер пайда болса, оны ашуға тырысыңдар. Немесе басқа адамдар саған осындай қызығушылық сезімдер көрсетсе, оны да ашыңдар. Сақ болыңыздар. Бір-бірінен бөлісіңдер. Осылай бір-бірін үшін дұға етіңдер. Әрине, жұбайының алдында сен осын айта алсаң, ол жақсы. Бірақ егер сенің осылай жұбайың осыны естігенде қиналса, онда осы бір-біріне, бағушылардың арасында бір-біріне осы нәрсені ашыңдар. Күнәға қарсы тұрыңдар. Бір-біріне жауапкершілікті алыңдар. Біз қазір үй қауыммен келе жатырмыз. Үй қауымда біз осылай күнәні ашуға тырысуымыз қажет. Сонда бірақ осындай бізге қиын болса, сонда жеке бақташымен осылай қиын болса, осылай қасымыздағы осылай Құдаймен жақсы жүретін, шынымен сенімді адаммен бөлісуге. Күнәні ашқанда күнәнің күші жойылады. Амин. Білесіз ба, осындай кішкентай сезім пайда болғанда, осындай кішкентай болғанда бөлісу оңайырақ. Ал үлкейгенде қиынға түседі. Сондықтан мені бастапқы, білесіз ба, рак келгенде, оны бірінші осы бастапқы кезде тапса, нормально. Ал 4-ші стадия болса. Осындай байқасаңдар, соны ашыңыз. Өйткені күнә өскен сайын ол бізді басқара бастайды. Сонда осында Паул айтады, жарыққа шығарыңдар. Жарыққасын, сонда ол өз күшін жоғалтады. Құдай осы сөз арқылы бізге бақытты өмір сүрсін деген қалауды біз көріп жатырмыз. Ол осы саланы бізге бата ретінде беріп жатыр. Жыныстық қарым-қатынас тек некеде рұқсат, тек некеде бата. Сол некеде оны құрметтен қабылдаңыз. Ол Құдайдың сыйы, ол отбасыға берілген сый. Амин. Сонда Құдай бізге некені бірді. Ол айтады, бірге осылай жалғыз тұруға осылай, ол айтады, жалғыз тұрмаңдар, отбасы құрыңдар. Сонда осы некеде осы нәрсені бағалаңыз. Ол шынымен таза, киелі, Құдайдан келген бата. Амин. Сонда Құдай бізге осы одан да терең некеде Құдайдың жетелеуін, Құдаймен бірге өмір сүру үшін осын бізге бата ретінде берді. Одан да бір-біріне сүйіспеншілікке, одан да бір-біріне құрметке осы жыныстық қарым-қатынасты берді. Сонда осы отбасыда жақын, осы интим деп айтады, осындай құпия жоқ, бәрі ашық. Осындай жағдайды Құдай қалайды. Әрине, осы отбасылық жағдай. Сонда бір-бірін қорғайтын, бір-бірін сақтайтын, бір-бірін құрметтейтін бізге осы отбасыны бізге Құдай берді. Бір-біріне қорған болып, бір-бірімізге сақтауда, қорғауға күш қолыңызды беріңіз. Сонда қымбатты қауым, осылай тазалықты сақтауға біз осыған назар аударайық. Некеге дейін болса да, некеге де әрқашан
қараңғыда жүрмейік. Әрқашан Құдайда жүрейік. Құдайдың нұрында тазалықты сақтап, сол тазалықта бақыт тауып, қанағат пен өмір сүріңіздер. Амин. Бірге дұға етейік.